Печонмен колледжде бірге оқитын досына интернетте заңсыз қару сататын сайттың серверін бұзғанын айтып, мақтанып жатақханаларына келе жатады. Подъезде бейтаныс жігітті көреді. Досы Печонменге әлгі жігітті соққыға жығамыз ба? Деп қалжыңдап бөлмелеріне кірсе, бөлмеде бөтен адамның отырғанын көреді. Ол Печонменге біздің серверді бұзған сен бе деп сұрайды. Екеуі де түсінбей таңырқап тұрғанда тағы бір жігіт қарсы алдынан шығып, екеуін де ұрып талдырып тастайды. Екеуі есін жиған соң әлгі бейтаныс адам тағы да бір сайтты бұзың керек. Сендерге аз уақыт беремін. Сол уақыт ішінде бұзсаңдар жандарың аман қалады дейді. Печонмен соңғы минутта серверді бұзып кіреді. Ал досының қолынан келмейді. Досын Печонменнің көзінше атып тастайды. Сосын әлгі бейтаныс адам Жиан мен оның ағасы Жеманның суреттерін көрсетіп, осыларды танисың ба дейді. Сәлем достар, бүгін жалдамалы кісі өлтірушілер дүкені дорамасының 5-ші бөлімін мазмұндайтын боламын. Ұнаса лайк басып, ұсыныстарыңыз болса комментарийге жаза кетіңіздер. 5-ші бөлім Печон мен Жианның ағасы Жеманның қасына келіп, мен жұмыс істеп келдім. Жұмысшы керек деп жарнамаға беріпсіз дегеннен басталады. Печонменді жұмысқа қабылдайды. Печонмен жұмыста барлығын қаламсабындағы камерасына жазып жүреді. Бір күні ағасы Жеман Печонменге компьютері бұзылып қалғанын және де оны қарап беруін сұрайды. Печонмен қолайлы мүмкіндік туды деп оған келіседі. Сөйтсек Печонменге Жеманның қару сататын сайтын бұзып жою бұйырылған екен. Сосын Печонмен компьютерді жөндеуге кіріседі. Жеман Печонменге қолақың қанша болады дейді. Ол жоқ, қажет емес, қарындасыңыз Жианмен жақсы араласқанмын, ақша сұрасам ұят болады. Сізге тегін көмектесемін дейді. Сонда Жеман күдіктеніп, Жиан ешкіммен араласпайтын тұйық қыз болған дейді. Печонмен сасқалақтап, Жиан сөйлей алмайтын еді. Ал мен оған көмектесетінмін деп құтылып қалады. Жеман жақсы, онда жөндей бер деп шығып келеді. Сол кезде Печонменге хабарлама келеді, уақытың аз қалды деген. Печонмен барынша тырысып сайт серверін бұзып кіреді. Сосын кадр қазіргі сәтке оралады. Печонмен Жианды байлап қойыпты. Жианға қарап, бәрі ойымдағыдай болды. Көкеңді қалай өлтіргенімді көруді қалайсың ба? Деп мысқылдап күледі. Сосын сол күнгі бейнені қояды. Ағасы Жеман Печонменді жоғарыға асып ойлап қойған екен. Жеман Печонменнің телефонынан дауысты хабарлама тыңдап тұр. Ол дауыс Жианның дауысы. Көкемен қайда екенімді білмеймін, мені құтқарыңыз деп жатыр. Сол дыбысты Жеман қайта-қайта тыңдап. Сосын Печонменге Жианды жіберулерің үшін не істеуім керек дейді Жеман. Печонмен сен өлуің керек дейді. Жеман жарайды деп Печонменнің аузына пышағын тіреп бабылға айт сөзінде тұрып Жианды босатсын. Түсінген болсаң басыңды шайқа деп ваннаға кіріп кетеді. Печонмен артынан барса, Жеман ваннада өліп жатады. Бабыл дегені барлық жалдамалы кісі өлтірушілердің басында тұрған ұйым атауы екен. Печонмен бейнені тоқтатып, көкеңді осыншама ақымақ деп ойламаған едім. Сенің даусыңды бағдарлама арқылы жасадым. Соған сеніп қалды. Деп күледі. Жиан жоқ деп жынданып жылайды. Сол кезде Печонмен Бабыл хабарласып Жианды өлтір деп бұйырады. Сосын Жианды өлтіру үшін оған қаруын кезенгенде, Жиан дер кезінде Печонменнің аяғына теуіп құлатып, екеуі алысып кетеді. Жиан басым келіп қашыпты қылып алады. Сосын Печонменнің келуін күтіп оған тұзақ қояды. Тұзақтан хабар жоқ. Печонмен өзіне сенімді болып Жианды өлтіруге келе жатып, Жианның құрған тұзағына түседі. Жиан оны аяғынан асып байлап, көңілі орнына түскенше соққыға жығып сабайды. Печонмен талып есін жоғалтады. Сосын Жианның көзі стол үстіндегі құжатқа түседі. Жианға ағасы хат қалдырған екен. Хатта Жиан, сенің екі таңдауың бар. Біріншісін таңдасаң жасырын жолмен бұл жерден кет және бәрін ұмыт. Ал екінші жолды таңдасаң менің орнымды басып, бүкіл жұмысыма иелік етесің. Таңдау өзіңде деп жазылған екен. Жиан бірінші жолды таңдап жасырын жолға қарай бағытталады. Сосын кадр үй ішіндегі Минхені көрсетеді. Ол жарақатын таңып отыр. Ал қасындағы жігіт қабырғаны бұзып, қабырға ішіне жасырынған қаруларды алып жатыр. Ал сырттағы жалдамалы кісі өлтірушілер ішке кірудің амалын ойластырып жүр. Ақыры кісі өлтірушілер есікті бұрғылап ашып бастайды. Мына бетте Минхе соғысқа дайындалып тұр. Ақыры есікті ашады. Іштен Минхе атып шығып, атыс басталып кетеді. Сосын Минхенің оғы таусылып қалады.
Ал ішкеріден Жанның әпке, ішке кір біз тосып тұрамыз деген даусы шығады. Сөйтсек Жан ағасының жолын таңдап бұларға көмекке келген екен. Жан 2 гранатаны лақтырып өздері тығылып қалады. Тығылып отырған жерлерінің есігін бұзып бір кісі өлтіруші кіреді. Ол Менхені атып Жанды сүйреп алып кетеді. Жан қанша қарсыласса да шамасы келмейді. Ақыр соңында әлгі қаншер Жанды өлтіру үшін пышағын тіреп бастағанда артынан Пасен көкесі келіп, қаншерді өлтіріп, Жанды аман алып қалады. Сосын Жанға тез кету керек, Бел келмей тұрып дейді. Жан Бел кім дейді? Бел сенің әке шешеңді өлтірген адам деген жерінде 5-ші бөлім аяқталады. Достар, менің арнама жазылуды ұмытпаңыздар. Алла бұйыртса, алдағы уақытта ең соңғы шыққан кино және телехикаяларға қысқаша мазмұндама жасайтын боламын. Кездескенше достар.